Бәріміз бай қуатты болайық. Біздің көшпелі сұхбатымыз Ақтөбеде. Қазақстан ұлттық арнасының бөлімшесі болып есептелетін Ақтөбе облыстық телевизиясының қонақжай төрінде Светлана Айтбаева. Таныстырудың қажеті бар ма білмеймін, бірақ біздің ішкі мәдениетіміздің көрінісі келген адамды жақсы білсеңіз де, біз айтуға тиістіміз. Димаш Құдайбергеннің анасы, Қанат Айтбаевтың жан-жары, облыстық мәслихаттың депутаты, мәдени ағарту комиссиясының мүшесі, өнерпаз. Әңгімені Лондоннан бастаймыз ғой деймін. 93 жыл бұрын Парижде әмірі ән салды, Қашаубаевты елдің барлығы аспандатып жатыр. Соның өзін 93 жылдан кейін Димаш баламыз барып Лондонды мойындатты деген сөзді менің әріптестерім жан жаққа. Ал соның басығасында өзіңіз бірге болдыңыз. Солай ғой, дұрыс қой мен информацияны. Сіздің тіпті киген киіміңіздің қазақи өрнек болған, қазақи киім болған, тағынған әдемі шаруаларыңыздың бәрінің ұлттық шаруа болғанына шейін жазды. Бұл бірдеңіз. Екінші, біздің Димашты қазір енді ауызға алатындар көп қой, аспандатып жерге түсірмей жүрген жағдайы бар екенін білемін мен, бірақ мен жасыма байланысты мүлдем басқаша сұрақ қойғым келіп отыр. Димаш сахнада әдемі қалжыңмен де жарасымды ойлар айтты деді. Ол не қалжың? Рахмет аға, ең алдымен біздің Ақтөбе жеріне келе отырып уақытыңызды бөліп жұртшылықпен жүздесем деген ойыңыз үшін рахмет. Сіздің Димаш туралы жаңағы сонау Лондоннан бастайым дегеніңіздің өзі бір басқаша қырын көрсеткіңіз келіп тұр, мен түсініп отырмын. Себебі болмаса отбасы қандай, бала шаға қалай деп әшейін сұрақтармен кететін еді. Менде болады әшейін сұрақтар. Енді сіз айтқаннан кейін өзімде ойланып қалып отырмын. Шынымен шет жерде жүрген кезде міндетті түрде ол, мүмкін ол Димаш болсын, тіпті жаңа менің өзім болайын, болмаса кез келген біздің мемлекеттің атынан шығатын адамдар болсын, болмаса жалпы Лондонды көруге барған тіпті өзіміздің қандастарымыз болсын, жаңағы айтқандай бір ұлттық реңкіміз, бояуымыз көрініп, тіліміз сөйлеп, әдемі жаңағы қалжыңымыз білініп тұрса, әрине өте жақсы болады деп ойлаймын. Димаш ол жерде концертін бастан аяқ ағылшынша жүргізді. Әрине енді әдемі қалжың айтты дейді, ол сол жерде тұрған 47 мемлекеттен келген өзінің фанаттары болды. Сол фанаттардың ішінде бір қыздар болған шығар. Сол қыздарға бір әдемі қалжың айтқан болу керек. Әрине осы жөнінен айтып жатты көпшілігі. 47 мемлекеттен болып деген қандай статистика? Оны біз айту тағы да аспанда тұрған жоқ па? Жоқ. Себебі мына Димаштың қазіргі таңда әлем бойынша 10 миллионға жуық фанаттары бар екен. Біздің Қазақстанда бұған дейін фанаттар қозғалысы негізі бұндай белең алмаған еді. Сол Қытайға барған Айым Сингер байқауына қатысқаннан кейін фанат деген халық барын, халықтың сондай бір арнайы тобы барын, ол өнерпазға қолдау көрсететінін, өнерпаздың қасында бірге жүретіндігін со жақтан көріп, бізде де жәймендеп осы қозғалыс басталды. Бұлар өздері бір-бірімен өте тығыз байланысты. Әрекелді. Бір-бірімен күніге хабарласып, Димаштың әр жаңалығын бөлісіп, әркім өз тіліне аударып, арнайы жаңағы өзіндік ұстабы бар, өзіндік ережелері бар, не дейді мына, тіркелген фан-топтардың мүшелері бұлар. Сондықтан қайда тіркеледі? Өздері тіркеледі арнайылап. Бірімен бірі. Сондықтан олар сол Лондонға барардың алдында үлкен дайындық жұмысымен барды. Димаш бір бөлек концерттік бағдарламасымен дайындалып жатса, жаңағы фанаттары, жанкүйерлері өзіндік жоспарымен дайындалды. Олар
барғасын жерде міндетті түрде кез келген Димаштың концертінің алдында, мейлі ол Лондон болсын, мейлі Қытай болсын, мейлі Қазақстандағы концерті болсын, бір күн бұрын арнайы фан кездесу өткізеді. Бәрекелді. Сол фан кездесуде Темза өзенінің бойында жаңағы арнайы бір қайықтың үстінде болды бұл жолға фан кездесу. Яғни олар... Қатыстыңыз? Мен қатыстым. Сол кездесуге қандай адамдар келеді, қай мемлекеттен, қанша адам болады, соның барлығы есептеулі. Есептеулі, тіркеледі, статистика жүрді. Сондықтан 47 мемлекет деген арнайы статистикасымен берілген дүние ол. Бәрекелді, рахмет ендіше. Қазақ эстрадасында ерлі-зайыптылардың ән салуын бастағандардың біреуі сіздер ме деп ойлаймын, мен қателессем жөндерсіз. Бұл өнерге келу жолы қалай болғанын мен білмейді кім сіздерді. Қай уақыттан бастадыңыздар екеуіңіз? Не бітірдіңіздер? Жеке өзім білгім келеді. Қанат екеумізде осы Ақтөбеде оқыдық. Ақтөбеде үлкен өңірлік Жұбанов атындағы университет бар. Иә, білемін. Сол университеттің мен музыка факультетін бітірдім, Қанат филология факультетін бітірді. Ректор кім еді ол кезде? Ректор ол кезде Мұхтар Ғалиұлы Арынов. Өте бір керемет. Менің туысқан. Мұхтар ағаның әр студентті сол кезде атымен білетін, жеке-жеке. Біздер жаңағы ғимараттың ішінде кетіп бара жатқанда Мұхтар аға өтіп бара жатып бір жақсы сөзін болмаса бір есімін атап тұрып. Есімімізді атап тұрып айтып кететін. Сол біз сол кісінің студенттеріміз бірге оқыдық. Сол кезде енді мен музыка факультетінде оқығасын, енді өнерге жақындау болдым. Қанат та өлең жазады, ән шығарады. Сол кезде. Сол кезде. Содан бір байланыс орнады, сөйтіп жүрген кезде біздің Ақтөбеден ең тұңғыш рет республикалық деңгейде электронды музыка дейтін, Yamaha деген синтезаторлар бұрын ол кезде болған жоқ. Сол 90-шы жылдардың бас, 80-шы жылдардың аяқ, 90-шы жылдардың басында Амангелді Сандыбаев деген Жібек жол деген топ құрды. Екеуміз де сол топта бірге өнер көрсеттік. Амангелді мен ұлттық арнада қызметтес болдым. Иә. Содан басталды біздің екеуміздің шығармашылық байланысымыз, кейін әрине отбасы болып. Енді саған қолайсыз болуы мүмкін, маған ыңғайсыз болуы мүмкін. Біресе сен деп жатырмын, біресе сіз деп жатырмын, жас кіші болғаннан кейін айтпайсыз. Айта беріңіз. Бүгін өмірлеріңіз, тіршіліктеріңіз Димаш осыншама танымал болғаннан кейін өзгерді ма? Өзгерді. Қалай? Енді құпия емес па? Жоқ, құпия емес ешқандай да. Ол біздің өзіміз өзгерген жоқпыз, біздің болмысымыз, ешқандай бір тұрмысымыз деген дүниелер ешнәрсе өзгерген жоқ. Әрине. Баяғы күйіміз сол енді ол бір Димаштың енді бір өзінің жеткен жетістігі сол арқылы бізге сырттан қарайтын адамдардың қатары көбейді, назар көбейді. Біздің отбасымызға, біздің өзімізге. Сол арқылы... Соның біреуі мен. Рахмет. Енді халықтың басым көпшілігі өте жақсы пікір айтады. Құтай берген деген кім? Атамыз. Қанаттың әкесі. Сол өзіміз өзгерген жоқыз, бірақ сырттан қарым қатынас өзгерді сонда. Қанат бауырым әңгім айтқанда бір... ішкі мәдениетін көрсететіндей деңгейде сөйлейтіндігін байқадым. Екі-үш интервьюні былай толық көрмегенмен енді Димашқа байланысты қызығушылық әргімде болады ғой, сол менде де болды. Сонда әрине ата-анасының кім екендігін былай сырттай білемін, бірақ жақынырақ білгім келіп тұратын сондай бір сұраныс болады, ішкі сұранысым болады. Сонда байқадым, сонда биязы, сыпайы, білімді, парасатты азамат екен. Ән жазатын кейін осымда Лондонға барғандағы әкесінің бір әнін орындағанын естіп, солай екен ғой, дұрыс екен ғой деп. Ал Димаштың репертуарын, өлеңнің әнінің құрылысын, ішкі мәдениетін реттейтін отбасы ма? Продюсерлер өздеріңіз ғой.
жоғалды қазір Димаштың өзі даралас білістіртқа сұрттан бір мамандар араласама? Енді біздің көзғарасымыз бен қазіргі жастардың көзғарасын салыстыруға келмейді. Келмейді. Олар оқ бойы озық тұр, шынын айту керек. Озық тұр ма? Озық тұр. Көзғарас жағынан да озық тұр. Себебі біздің тіпті осы шығармашылық, музыкалық көзғарасымыздың өзі бізде қазіргі жастарда... Мәдениеттілігіңізді көрсету үшін айтып отырған сөз емес қой. Жоқ, жоқ, жоқ. Мен мысалы кішкене басқаша ойлаймын. Бүгінгі шығып жатқан эфирде жүрген әндердің сапасын төңірегінде бөлек әңгіме өткізгім келеді. Ол туралы, әрине, ол туралы бөлек әңгіме. Бірақ жалпы енді мен Димаштың жаңағы репертуарына қатысты айтып тұрмын. Димаштың қасында... Сонда біздің музыкадағы білім әлдеқайда жоғары болып тұр ғой. Бүгінгі талапқа сай бізден озық болып тұр ғой. Енді оған бірнеше вариант жауап айтуыма болады. Біріншісі. Біріншісі, енді жаңа Димаштың репертуарына қатысты айтқан кезде, оның айналасында Димаштың көзқарасымен, сонымен астасатын музыканттар жұмыс жасайды. Біздің Қазақстанда да, қазақстандық музыканттар да бар, оның ішінде әрине, және шетелдік музыканттармен көп жұмыс жасайды. Сондықтан олардың таным түсінігі, деңгейі, мен ойлаймын, ақпараттық, кеңістіктің, ақпараттық мүмкіндіктің молдығында деп. Біздің тұстастарымызда, біздің қатарластарымызда, енді біз 80-90 жылдарын жастарымыз, сол кезде нағы жастық кезіміз өтті ғой. А бұлар 90 жыл дүние келген балалар. Біздің тұстастарымызбен салыстырғанда, бұлар әлемдік кеңістік басқа ел мәдениетімен байланысты көбірек білінкіреді. Сондықтан біз енді Димашқа репертуарлық жағынан өзіміздің ұлттық қазақи, қазақ композиторларының шығармалар жөнінен пікір айтқанмен әлемдік деңгейдегі нәрселер жөніне балаға өзіне еркіндік береміз. Сіздің жаңағы айтқан пікірлеріңіздің оның барлығына қосылам. Жалпы халықтық мәдениет қазіргі таңда біздің қазақ эстрадасында кішкене көтерілуді қажет етеді. Қазақ эстрадасында дегенге күштікті, мағамыстықты. Рахмет, рахмет, сынып отырмын. Олай болатын себебі, осы салада жүргенмен мен көп болды. Білет шығарсыз. Қазақ эстрадасының мінезін жөндеуге үлес қосқым келіпті қызмет жасадым мен. Бір кездердегі, біздің өте жас кезіміздегі, сонау 70 жылдар, 80 жылдардағы Қазақстан телерадио комитетінің жанынан құрылған көркемдік кеңес деген болған. Шамшағалардың өзі, әсеттердің өзі, әбілқаттардың өзі ол көркемдік кеңесті не болатынын күтіп, дезестірілді отыратын сәттер болған. Сондай көркемдік кеңес ұйымдастыруға атсалысып көрдім мен. Бекер екен. Неге десеңіз, ұлттық арна мен Қазақ радиосындағы көркемдік кеңестің қабылдамай қойған әндерін басқа арналар азынаулық ақшаға қабылдап алып эфирге бере беретін шығарды. Сонда біз ұтамыз деген ұтылдық менің түсінігімде. Соның кейін мұны мәдениет министрлігі қолға алмайынша жөнделмейтінін ұқтым. Бұл бөлек әңгіме. Ал енді мен өзімнің әріптестеріме, қатар жүрген азаматтарыма, бірге оқыған мектепте, бірге оқыған университетте, бірге оқыған жігіттерге бір айтатын сөзім бар. Мен сенің бүгінгі дәрежеңді ұрпағыңмен өлшеймін деймін. Сен мүмкін кейбір мәселелерді көптен кейін шығарсың, бірақ ұрпағың өзінен озып, ұрпағың бүгін өзінің өмірдегі қажеттілігін табалған, ұрпағың сенің жетпеген биіктігіне қолын жеткізіп жатса, сенің мына жақтағы жұмысыңның, отбасының жұмысының әлдеқайда жоғары болғандығын мойындаймын деп бір рахаттандырып қоямын ішімнен. Соны мына айтып отырған себебім, өздеріңнің салаларындағы шаруаменен ұлттық біздің енді көп айтатын құндылықтарды қатар бойына сіңіргендерің үшін мен мына елдің алдында ақсақал ретінде рахмет айтқым келеді. Рахмет. Қара домбыраны алып Лондонда адайды ойнағаны, кеше ғана Қытайдағы қара домбырамен оны құдіретін күшін көрсеткені. Бұл өзі біз өзі еліктейікші елміз біз.
біз жылдам мына қазақ эстрадасына Досмұқасан қандай еңбек сіңіргенін менің ойымша бүгін ғылым айтқан жоқ. Ал енді біз сонда әйтеуір уылдап-туылдап қазір Димашқа қол соғып барлығымыз көз тимесін деген сөзді көп айтып жатырмыз ғой. Айтқаны келсін, айтқаны келсін елдіктің. Жоспар қандай деген әңгіме бар. Біз енді дұрыс әлем аузына қарай бастады. Қазір әлі жоғары оқу орнын таңдаған жоқ. Бітірді. Қазір сол өзі оқыған Қазақ ұлттық өнер университетінде магистратурада оқып жатыр бұл бірінші жылы. Білімін ары қарай жалғастырып жатыр. Дұрыс, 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 дұрыс. Коммерциялық сұраныстар көп болады ма енді? Мына жерге түсейінші кішкене. Анау аспандап кеттім ғой деймін. Әрине, ондай ұсыныстар көп болады. Ондай ұсыныстар жаңағы Димаш сол Қытайда байқаудың басым бөлігінен өтіп, ақтық мәреге жақындаған кезден ақ басталды. Әрине, оның барлығына бірдей қазіргі Димаштың мақсаты енді өзінің өнерін көрсету, сол мүмкіндігінше шыңдау. Соны шыңдау, мүмкіндігінше концерттерін беру. Жоспары дегенде жаңағы алда жарты жыл бұрын оның концерттері жоспарланады. Сондықтан биылғы 19-шы жылға өзі бір екі концертін жоспарлап отыр қазіргі таңда. Соған арнайы шығармашылық топтар барлығы жұмыс жасайды. А енді басқа жаңағыдай мәселелерге барлығын сұрап отырған жоқ. Тегі дегенмен эфирден көріп отырған көрерменді қанағаттандыру деген бір дегендер маған артық сұрақтар қойғызып қалдық деймін ау. Өзімнің өрім жеткенше дегенім ғой. Тағы бір мәселе бар. Жалпы оқи ма, не оқиды? Димаш кімді оқиды? Оқи ма, жалпы оқиды уақыт бар ма? Оқиды. Қазіргі таңда енді көбіне ол мына бірақ өз студент кезінен өзінің әдеті вокалдық шығармалар, солардың дауыс аппараты, жаттығулар, неше түрлі осы Ақтөбеде отырып, неше түрлі бір мастер-класстар сондай жөнінен көп оқитын, өзінің мамандығына қатысты. Және одан бөлек әрине өзінің бір сүйіп оқитын әдебиеттері, кітаптары бар енді. Ақын жазушыларды, өлеңдерін, бірақ оның бетіп жарыса алмайды да, бірақ біз оның сөйлескенде, әңгімелескенде кейде бір арнайы өз посттарын жариялаған кезде аңғарамыз. Байқалады. Байқалады. Мен бұны сұрап отырған себебім жалпы біздің соңғы айталық 50-60-70 жылда қазақ жасамаған шәуе жасат Димаш, менің ұғымымда. Бұл айтылды-айтылмады ма, анығын білмеймін мен. Ол ұлы Қытай елінде бірнеше рет Абайдың Қытай тілінде аударылуының болуы Димашпен тікелей байланысты екенін білемін. Бір институт жасаған жоқ, шығай жерде бір Димаш жасады. Сонда кімді оқиды деп сұрап отырған тектен-тек емес, ол Абайды оқиым деп Абайдан бірдеңелер айтқандықтан Абайға байланысты информациясына байланысты болды деп ойлаймын. Жоқ, мен дұрыс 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 солай болды ғой. Солай болды. Сол сөйлеген интервьюларында болмаса бір әңгімелескенінде Абайдан біраз үзінділер айтқан Димаш. Сол бір себеп болып Қытайда жаңағыдай аударма жұмыстары басталып кеткен. Абай деген кім? Неге мына Қазақстаннан келген кішкентай ғана бала Абайды аузына алып отыр? Яғни ол кім? Ол қандай ғұлама? Деп сол Абай тануға кірісіп кеткен екен. Әрине, бұған қуандық бәріміз. Қуану аз болып тұр маған. Жай қуану аз болып тұр. Абайды әлемге таныстыру деген, Абай тану ғылымы деген жүріп келе жатқанына білінбей уақыт болды. Бірақ кішкентай біздің Димаштың өнері арқылы Абайды Қытайдың тануы, менің ойымша бұл құбылыс. Бұл құбылыс болды. Бағалай аламыз ба жоқ, оны мен білмеймін. Менің түсінігімде солай. Ал енді мен бір шаруаны білемін. Қазақ радиосында сіздер ұсыныс жасалды уақытында. Бір күн сол Димаш болып елге танылған кезде бір күн Димаштың концертін берейік деп бірақ іске аспай қалды. Неге? Себебі ол Димаш жаңағы Айм Сенгер байқауының соңғы финалына жақындаған кезде болды осындай ұсыныс.
Себебі Димаштың бір жақсы жеңіске қарай келе жатқанын барлығы білді. Ол кезде Димашта қанатта екеуде Қытай елінде болды. Енді Қазақ радиосы мына жақта мен ауылдамын, маған шықты. Әлгіңгіден есінде сөйлескен әрбір сәттеріміз Қазақ радиосының адамдарымен. Олар бір күн бойы Димаштың шығармашылығына арнап, Димаштың әндерін радиодан бергісі келді. Бірақ іске аспаған себебі Димаштың дауысы жазылған фонограммалар жоқ. Бір екі шыққан әнін таптық. Бұған қуанамыз ба, ренжиміз ба деген білмей тұрмын да? Білмеймін енді. Егерде ренжиін десем, керісінше жаңағы әні жазылып, тірде әні салатындығының көрінісі секілді көрінеді маған. Радиодағылар тіпті сенер-сенбесін білмеді. Сонда ол қалай ән айтып жүр деп. Бірақ Димаш... Өйткені бүгін дүниенің бәрі фонограмма ғой. Иә, фонограммадан қашықтау бола ғой. Сондықтан бір екі әнін ғана таптық, Дайди дауы бір арнайы жаңағы таспаға түсіру үшін жазылған. Тағы бір Қазақстан туралы бір әні арнайы сол бір бағдарлама үшін жазылған. Бүгін бар ма енді? Қазір осы сәтте Димаш өзінің алғашқы CD жинағын жасау үстінде. Өте ұзақ уақыт жасалып жатыр бұл, яғни әрбір әнді сондай ыждағаттылықпен дауысын қалдырып таспаға түсіріп жатыр. Бірақ ол күнделікті пайдалануға емес. Қазақ радиосы болама, жоғалды біздің осы сұхбатымыз алғашқы өтетін жетісу арнасынан болама, осы идеяны іске асыруға қалай қарайсыздар? Сәті болады деп ойлаймыз, міндетті түрде. Жақсы екен, жарайды. Ұлттық құндылықтардың тамыры үйде көнін білеммін. Мен кейде немерелеріме қарап отырып, осы мен не істеп жүрмін деп тойлап қалам. Өйткені тілі қазақша шыққан баланың қазақ балабақшасына барғаннан кейін, екі аптадан кейін үйге келіп, орыс тілінде не хочу дегенін көрген қазақпын. Дұрыс. Қандай құдірет екенін түсінбеймін. Бірақ сол кезде ойлағаным. Мысалы менің кличкам шалдың баласы болатын. Құдай берген секілді, менің Қалиасқар деген атам болды. Үйдің 14-ші баласымын. Кенжені шал қолын алып, шалдың баласы болдым да. Сол кісілердің ықпалы мен мүмкін журналистикаға келдім деп ойлаймын. Өйткені ол кісілердің ауыз әңгімелерінің өзі, шежіресі, кейін тамақ кішкене. Мектепке бармай жатып, мен батырлар жырын оқыдым. Мектепке бармай жатып оқыдым. Көзімді соғыс ашты. Мұны айтып отырған себебім, Құдай берген ақсақалдың тәрбиесін көріп өскен бала екендігін аңғару бір есалмас бір нақұрыс болмаса байқа оңай. Иә, Димаштың бойында ондай бір ұлттық бір бүгін көп жастардың бойына кездесе бермейтін мінез байқаймын. Ал Аталар институты, әжелер институты деген институт қанша көмегін берді деп ойлайсыз. Бұл енді әрине мақтайтын шығарсыз, бірақ соның ықпалы қандай болды, соның бір тоқтайтын жері бар ма деген сұрақ. Жалғыз Димаш емес, біздің үйде Димаштан кейін тағы екі баламыз бар ғой, Раушан қызымыз және Әбілмансур деген. Үшеуі де сондай. Себебі жаңа атасы мен әжесінің соларды арқаланып өсіп келе жатыр. Соларды арқаланады. Сол кісілердің айтқан әңгімелерін тыңдайды, үлкен адамдар секілді сөйлейді. Бір қазақ тәрбие болады ата мен әже бар жерде. Және шектеу болмайды. Шектеу болмайды, бала еркін болады. Мен ойлаймын, тіпті біздер, біз ата анамызбен бірге тұрамыз. Бәрекелді. Бірге тұрамыз. Сол кісілердің қолына келін болып түскеніме биыл 25 жыл болды. 25 жыл бойы. Құтты болсын. Иә, рахмет. Ол кісілерде 50 жыл, бізде 25 жыл. Сондықтан мен ойлаймын, негізі бір қазақы орта, қазақы тәрбие, сол қазақ тәрбиенің құдіретін дұрыс ұрпаққа түсіндіру үшін ата мен әженің институты мықты керек деп. Біздің қоғамдық қатынастар қалаға келген адамдарды сол осы институттан айырды ғой. Өйткені өзі қаланың тіршілігі, жаңа бірге тұру деген өзілікін проблемаға айналды, өйткені қазақтың басында үй болмайды.
Бұл өзі бір ғылымды әлі зерттелмеген, дұрыстап баға берілмеген үлкен тақырып қойды бөлейін мен. Соның кейін көсіріп отырған мал енді Абайды анандай миллиардтарға аударуға ақпал еткен Димаштың өмірі біздің мүмкін қоғамыздағы аталар әжелер үйінсіні қайтадан қалыптастыруға әсер ете ма деген дарманшылықтар бар екенін жасырғым білмейді. Соны Димаштай болса екен дейді. Соны біз міндетті түрде насихаттауымыз керек, айтуымыз керек. Себебі осыдан қол үзіп бара жатырмыз. Ата-анасынан тек мүмкіндігі болса, бала-шағасын алып бөлек кеткісі келіп тұратын жастар көп. Көп. Осы есіктен сол жастар шыққаннан ақ жаңағы екі ортадағы бір жел үзіліп қалатын сияқты. Себебі үйінде үлкен кісісі бар үйде ұрыс алмайды жаңадан түскен жас келінмен абайлайды. Абайлайды. Енді түйіріне бірген кезде бала келеді, баладан... Баладан қысылады. Біз қанат күйіміз күлеміз, шынымен де біз бір-бірімізге ренжісек, қатты айтпаймыз, көзімізбен ғана байқататын едік. Дауыс көтеріп, ұрсысу деген үлкен кісілер отырған жерде өте ұят болып саналады. Міне, тіпті басқа-басқа осындай бір өзегі сақталу керек. Сол кезде ғана бір ұрпақ, немере, жаңағы ұлттық болмыс деген сияқты ұғымдарға әрі қарай кетуге болады. Сол менің ойым. Сұрақ көп еді. Әр нәрсе әр жаққа жетелеп отыр. Бір өзі мысалы көп балалы үйдің өзінде де арасында бір баланы жақсы көреді біреу. Димаштың репертуарынан өзіңе ең жақын әнді атай аласың ба? Ең жақын ән сол Дайдидо болар. Себебі білмеймін, осы әнді өзі бір тағдыры қиын ән ғой негізі. Халық әні деді, Мағжанның әні деді. Жаңағы жан жаққа талан-таражға түскен шығарма бұл, шынын айтқан. Білмеймін, неге екенін осы әнді Димаш өзі қатты ұнатты, осы әнді бір айтуға аңсар алып тұрды. Сол кейін әбден әннің сұлбасын барлығын өзі жасап, жаңағы кульминациясы, бір шарықтайтын жері, әннің басы, аяғы дегеннің барлығын ол құрылымын Димаш өзі жасайды. Құрылымын. Кез келген музыканттармен, аранжировщикпен болмаса, жаңағы оркестрге түсіретін дирижермен жұмыс жасаған кезде міндетті түрде әннің құрылымын өз қалауынша айтып береді. Содан осы Дайдидауды осы бағытта орындаймын дегенде таңғалдық бірінші, неліктен дәл Дайдидауды таңдады, неге басқа ән емес, неге қазіргі заманауи жаңағы күнделікті айтып жатқан махаббат емес деп, неге осы әнді деп ойландық. Бірақ кейін бұл әнге жаңағыдай қылып реңк берген кезде түсіндік. Содан бері Дайдидау бәріміздің жүрегімізде қалды. Дайдидауды қанша рет тыңдаған сайын Димаш әртүрлі айтады, соны әртүрлі қабылдаймын. Қазақтың күйшілерінің шығарған баяғыда әлгі нотаға түспеген ұлы халық күйшілерінің шығарған күйін өздері тіпті алсаларына Нұрғиса ағамыз өзінің күйін үш жерде орындаса үш түрлі орындайтынын білемін мен. Солай. Бұның құдіреттілігі де сонда іштен өзгермейді, бірақ міндетті түрде басқаша орындалады. Мұны сұрап отырған себебім Лондонда айтылған махаббат бер маған қанаттың әні. Айгүл Бажанованың әні. Айгүл Бажанова сөзін жазған оралдық бір ақын жігіт. Мен қате естіген екен ғой әкесінің әнді. Қанаттың өзі де Димашта арқасын оралған айтпақшы бөкейіп, арқасын қалың елге, аяғын қара жерге, туған жерге тіреп тұратындығын тәрбиелеу үшін не істеу керек деген сұрақ қойсам, сауатсыз бола ма? Жоқ, сұрағыңыз терең болады. Оған менің бір керемет қылып жауап беруге шамам да келмеуі мүмкін. Бірақ не болғанда да жаңағы сіздің айтқан сөзіңізді қанатта атасы мен әжесі де күнде құлағына құйып отырады. Шынымен арқасын еліне тіреп тұрып, көкірегін керіп тұрып, әлемнің алдына шығуға болады. Қай кезде де күш беретінде, қай кезде де бір демейтінде, қай кезде де маңдайынан сипайтынды ол ең алдымен өзінің елі, туған жері. Сондықтан
Димаштың жаңағы кешегіде көк байрағымызды алып шықты ғой ең бірінші концертте. Қатты әсер етті енді. Әрине, әрине. Димаштан басқа кімді тыңдайсыз? Әдемі бар тек жан дүниесімен орындалған кез келген шығарманы тыңдаймын. Ондай бар ғой. Бар, бірақ сөзі де, әуені де астасып, орындаушысы келсе ғана тыңдаймын. Сөзі нашар дүниелерді тіпті тыңдағым келмейді. Себебі мәні жоқ, мағынасы жоқ дүниеден қаша білуіміз керек. Міне, осыны бүгін өнерде жүрген, емесе өнерге келе жатырмын, өнерде бармын, өнер адамын дегендерге Димашқа сенген секілді сендірудің тәсілін іздеп жүрген қазақтың біреуімін мен. Шіркін-ай, мысалы, өзі әнін жазып, өзі өлеңін жазып, өзі орындап жүрген түкке тұрмайтын әндердің бүкіл қазір хитқа айналып бара жатқанын көргенде қорқатыным рас. Бақытты алып келіп жатқаныңызға, анандай бала тәрбиелегендеріңізге, миллиондаған көрермендердің атынан десем де бүгін соған құқым бар ғой деп ойлаймын. Сіздерге табыс тілеймін. Сіздердің табыстарыңыздың жалпы қазақтың табысы екеніне мен сенемін. Үлкен рахмет. Рахмет. Үлкен баға ол сіздің жаңағыдай сеніміңіздің өзі. Рахмет, айналайын. Рахмет. Біз хабарымызды Ақтөбеден жүргіздік. Ақтөбе жұртына, Ақтөбе облыстық телевизиясының менеджерлеріне, басшыларына, осында қызмет жасаған азаматтарына біз хабардың атынан, жалпы біздің арнаның интернеттегі орнымыздың атынан алғысымды білдіргім келеді. Бәріміз тағы да бай, қуатты болайық.